Так, мінекей, осы баланы қазір мен Человек Паук қыламын. Қазір мен мынаны шағып алайын тез тез. Так, уа, ебать, тістерім өтпей жатыр ма? Мынаның аяғы не бәле? Так, ашық. Болды, шағып алдым. Енді тез тез қашып кетейін, ойбай. А, еба, Назат, менің аяғыма не болды өзі? Бірден шағып алған сияқты болды. Айбай, аяғым ауырып кетті. Мә, достар, аяғым жаман қатты ауырып жатыр. Ё моё, ай, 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 аяғым ауырып жатыр, достар. Ей, паук жоқ мына далада. Айбай, айбай, аяғым, аяғым! Ей, кетші бар сен де, паук. Мен и так қорқып жатырмын, аяғым шағып алды бірден. Ей, кет, кет үйден, кет, бар, кет деймін, бар үйден тез тез. Достар, далаға шығып кетейін. Кет, бар, кет, бар, е, жақындама маған. Е, сен кімсің? Ей, мен сені танымаймын да ғой. Мені шағып алған вообще, я вообще то мен ғой сені шағып алған, тоқта деме. Е, сен ба не мені шағып алған? Қуасың ба? Не үшін шағып алып жүрсің мені дейтін? Басын жасамайды ма, не бәле? Қуады екенсің. Не үшін шағып алдың мені? Мә, мен қазір Человек Паукқа айналып кетейін ба? Мен Человек Пауктың фанатымын просто. Е, короче, не үшін шағып алдың сен мені? Мен вообще ұйықтап жатқан адаммын ғой, неге шағып аласың? Или менің бір миссиям бар ма? Мен бірақ Человек Паук болғым келіп жүр. Мен қашан Человек Паукқа айналып кетемін? Маған айтшы, пожалуйста, маған тез тез айтшы. Короче, сен қазір Человек Паукқа айналасың, түсіндің ба? Және де сен барлық әлемге көмектесесің және сенің жауың болады. Сен сол жауды ұтқан кезде, ұтасың ғой төбелесіп, сол кезде сен босатыласың, сен Человек Пауктан кетесің. Сол кезде сенің атың аңыз болып қалады, түсіндің бе? А, қашан Человек Паукқа айналып кетемін, айтасың ба? Айтсай бол. Қазір, короче, 5 минуттан кейін айналасың. Е, болды, болды. Онда не істеймін мен? Компьютер, а, жоқ, компьютер ойнамай ақ қояйыншы. Короче, мен қазір ұйықтап аламын, өзің оятасың ғой, иә, Человек Паукқа айналған кезде. Ойбай, шама ме, әдемі ұйықтап алғансың ғой, достар. Е, не болды, человек? Е, не болды? Е мое, жайлап оятсайшы. А, Человек Паукқа айналып кеттің, менің артымнан жүрсің дейсің ба? Жарайды, жай барайын. Так, қайдасың? Ау, қайдасың? Так, айнаға қара. Е, мәссаған, мен шынымен де Человек Паукқа айналып кеткен ғой. Мә, мен вообще дымда ауырлық сезбеймін ғой, достар. Мәссаған, мына қара, мен қазір мына жарға мініп кете аламын, көрдің бе? Мә, мен Человек Паукқа айналып кеттім, достар, шынымен де. Ей, тоқта, мен құлағым шыңылдап жатыр, достар. Мен құлағым шыңылдап жатыр, достар. Ей, неге шыңылдап жатыр? Ей, короче, мен құлағым мына жақтан шыңылдап жатыр, достар. Қазір осы жаққа бара жатырмын мен. Так, қайда, қайда? Опа, әне тұр ғой олар. Ей, анау ана қызға тиісіп жатыр ма? Ей, ей, чмо, мына жаққа қара, мен Человек Паукпын. Мына жаққа қарасайшы, менімен паразам шығасың ба? Мен мықтымын. Ей, ей, а, тоқта. Ей, паук, маған вообще оқ өтпейді ғой, прикинь. Ема, е, маған оғың өтпейді сенің, түсіндің ба? Мен вообще сенен қорықпаймын. Менімен паразам шығасың ба бірге бір? Давай бірге бір шығайық. Короче, жігітше төбелесейік, давай ма? Шығасың ба? Ей, паук, таста анауыңды. Мен мынаумен жігітше бірге бір шығамын. Короче, ей, менімен бірге бір шығасың ба? А, шығамын дейсің ба? Давай, давай, кел. Мә саған, мә саған, мә, мә, мә саған. Көрдіңдер ма, мен мықты төбелесемін. Мә, рахмет, рахмет. Қайда? Не жаққа, не үшін алып кетіп жатсың? Е, банда, тоқта, е, сен қазір полициялар алып кетеді. Қаяққа, паук? Мен қайда апаратсың сен вообще? Түсініксіз. Ей, мынау жауыз Человек Паук қой. Ей, жауыз Человек Паук, мында қара. Е, сен не үшін адамдарды өлтіресің, а? Неге төбелесесің бәрімен? Е, менімен бірге бір шығасың ба? Хе, сен не үшін жауыз болып кеттің? Айтшы маған, соны түсіндіре аласың ба? Менің жауыз болып себебім вообще басқа. Оны саған керек те етпеді деп ойлаймын. Хе, сондықтан вообще маған жолама, мен бәрібір де сенен мықтымын. Мен бұрыннан бері Человек Паукпын, ал сен жаңадан келген Человек Пауксың. Сондықтан. Менің басымды қатырма деп айтамын. А вообще жоламай ақ қой, түсіндің ба? Мен бәрібір де мықтымын, ал сен дәл осылай мен сияқты істей алмайсың. Қара да көр, міне, мен ұшып кете аламын. Е, достар, анау қайда кетіп қалды? Е, жалмауыз, сен мына жақта тұрсың ғой. Е, не істеп тұрсың сен? Сен бәрібір де мықты емессің. Ха, мен сені ұтып тастаймын, түсіндің ба? Е, мен саған қашанға дейін айтамын, мен бәрібір де мықтымын. Мен осыдан 10 жыл бұрын человек паукқа айналдым. Мен мықтымын және де жауыз человек паукпын. Достар, комментарийға жазып кетіңіздер, біз жаңа человек паукпен бірге бір шығайық па?